Ұлттық спорт жеңісіне қашанда арқау бола білген Атамекен әнін естімеген жұртшылық жоқтың қасы. Бүгін тарихи туындының авторы Қазақстанның халық әртісі Ескендір Хасанғалиевті еске алу мақсатында бокстан ашық турнир өтті. Іс-шараға патриоттық әнді орындап жүрген биыл құрылғанына 20 жыл толған жігіттер квартеті қатысып, әншілер мерейтойын спорт сүйер қауыммен бірге атап өтті. Аталған спорттық іс-шараға Қырғыз, Израиль мемлекеттерімен қатар еліміздің түкпір-түкпірінен жалынды жастар жиналды. Сайыс небәрі 4 күнге созылады. Дөбір Дода соңында жеңімпаздар қаржылай сыйақымен марапатталып, бағалы жүлделерге ие болады. Енді қазақ бекер айтпайды ғой, мысалы қарап отсаңыз, өлі разы болмайды, тірі баймайды дейді. Өмірден өткен осы ағаларымыздың әндерін кеңінен насихаттасақ, өсіп келе жатқан жастар сол әндерді тыңдап, Ескендір ағаның өздеріне бір рухани күш жинаса деген әртүрлі мақсатта осы мақсатқа ең бастысы жасап жатқанымыз.